Жаңағы пранк дегеннен шығады. Автобуста В3 Айка деген Моторола сатып алған ғой баяғыда. Мен осылай тұрып тұрмын, ол отырып алады осылай терезе жақта. Мына жерде апа и мен тұрмын ғой енді, получается. И ол бүйтіп терезеге қарайды да, бүйтіп: «Не алдыңдар, ұстаған жоқсыңдар ма, не әлі?» Айттым ғой, ұстаған күйінде сразу атып тастаңдар оның бәрін, не істейсің оны? Бә, мен бүйтіп тұрмын, ана қараймын, бүйтіп қарайсың ғой енді ше, бәрі Қанатқа қарап тұр ғой дейді да. Көріңдер енді, білмеймін, оған пышақ өтпейді, бауырым, мен көрдім, ол өтпейді, оған ату керек, ату керек. Осындай, осындай, ол дюпель ма, бірдеңе, өтпейді, өтпейді. Жоқ болмаса багажға салыңдар, дарияға, ағысқа. Көрдіңдер ма, болмай ма? А. Енді көресіңдер енді былай, не, меніңше, ату керек болды ол. Басқа енді апа телефонның ішіне кіріп кеткен ғой уже, бүйтіп ше. Колонкасынан шығып тұр да, бүйтіп ше, ана. Шопыр просто рульді қаратып алған да соған ше, задний келе жатыр ол ше. Өзі, Қанаттың өзі андай қаратып сөйлейді ғой еще. Апа ол деп ше, соны бүйтіп бәрі сөйтіп, апа қарап тұр. «Тірлік қой, апа, араласпай ары қарай отыршы», — дейді. Даже сөйлесе береді, иә, сондай Қанат ше.